28 сегізінші тамыз екі жыл сағат он бір отыз жұмадағы кездесу газетінде шағын бақтағы жұлдыздар аллеясына оңтүстіктен шыққан сазгерлер мен әншілердің есімдері тасқа қашалып жазылып олар облыс әкімінің қолынан куәлік алып қуанып қалды бәрі де жақсы өтті дегенмен елге танымал біраз сазгер әнші жерлестеріміздің есімдері тақтаға неге жазылмай қалған деген сұрақ көпшіліктің көкейінде кетті басқаны былай қойғанда ең болмаса мұхтар шахановтың есімі жазылу керек еді ғой деп бастаған журналист әрі қарай басқаларды былай қойып осы мәселеге байланысты әкімшілік тарапынан тек мұхтардың көрген қағажуларын ұзақ баяндапты тақтаға жазылмай қалған өзгелердің біреуінің де есімі газетте аталмағандықтан олардың құқығын қорғауымыз қиын ал шахановтың жұрт құлағында жүрген екі үш әні бар екені шындық сондықтан облыс шенеуніктерінің әлгі тақтаға оның есімін жазбағаны сыпайылап айтқанда итікбіақ бірақ, бірақ мұхтардың бозбала кезінен депутат он жылдан астам елшілік қызметте болуына жол берген билік неғып облыстағы шағын бақта оның есімін жазуға қарсы бола қапты өмір бойы биліктің майлы жілігін сорып жүре тұра осы билікпен күресіп тіресіп жүрген қайраткер етіп көрсету үшін жарнаманың төр түрін ойлап табатын шахановтың шын талантын көп жылдан бері сан рет көргендіктен көңіл шіркін оның тақтаға жазылмай қалуынан қатты күмәнданады иә нағыз оппозицияшыл болғандықтан билік оның есімін тақтаға жазбай қояды бірақ бүкіл халық болып бақтар арқылы табанды түрде талап еткендіктен ғана ақыры оның есімін тақтаға жаздыртады біз білетін мұхтар шаханов болғандықтан бұл спектакль осылай аяқталуға тиіс болмаса дау мұрнымды кесіп берейін мұхтар шаханов жүрегіне операция жасатпаққа түркияға кетіпті деген хабармен қатар газеттерде оған жәрдем үшін қор құрылғаны да жарияланды көп замай сол газеттерде шахановтың тілшінің өзіне қойылған сұрағына қорды ашқан мен емес жігіттердің тірлігі ғой өзі де кедей халықтан қаржы жинап қайтейін дегенін оқып тағы алла дедік ау егер біреулер сенімен келіспестен сенің атыңнан қор ашып ақша жинаса не істер едің әрине сотқа бересің мен емес едім деп елді ақымақ санағанымен қоймай халықты мүсіркеген сөзіне не дерсің орыстың иван кахарлы атанған патшасының тарихын зерттеген тарихшы мен патшаның істеген зұлымдықтарына емес соған төзген халыққа таңдандым деген екен әрине қорғанар қаруы жоқ халық биліктің зұлымдығына ласыз көнер менің таңғалатыным тек сөз сапыруымен ақ қаһарман болып жүрген шаханов сияқтыларға жұрттың тұлыпқа мөңіреген сиырдай телміріп қанша алдаса да сенуден шашамайтындығы кейде ойлаймын әлде жұрт осыны біліп істей ме мәселені шешуге іс әрекет жасағанша шаханов сияқтылардың шоуларына қатысып сөз сапырып дискотекаға барғандай шер тарқатып қайту қазақтың менталитетіне дөп келгендіктен бе деп олай болса бар айтқанымның далаға кеткені де елдегі саяси тірліктен хабары өстіртпе, пе әлде тапсырыс па бізге келіп ау шахановпен неге бірікпейсіңдер деп ақыл айтушылар көп бірақ солардың шахановқа барып сіз анау адамдармен біріксеңізші дегені неге жоқ шаханов емес міндетті түрде жұрт шахановқа барып бірігуі керек деген қандай психология иә бірлік деген жақсақ сөз бірақ мұхтар шаханов қашан бір ұлттық ұйымда болып олармен ұлттық мәселелерді бірігіп көтеріпті айта қойшы ол боз бала кезінен депутат ондаған жыл елші қызметінде және де депутат ол тек бұқаралық ақпарат құралдары арқылы тіл жағымен ұлтшыл халықшыл билік оған бұқаралық ақпарат құралдарға жол ашып беріп жеке батыр етіп отырғанда ол еш ешкіммен бірігуді қажетсінбейді де оның әне анау біріккей жүр деген байбаламынан соң қасына барғандар Шахановтың қай мәселені де өзін жарнамалар шоуға айналдырып сиыр құйымшақтандырып барып шешусіз қалдыратынын жақсы білгендіктен маңына жоламастай болған бір таңғаларлық мәселе әлгі ақыл айтқыштар шахановқа барып сіз неліктен анау азаматтармен бірікпей жүрсіз демей міндетті түрде өзге жұртты шахановқа бірігуі керек дейтін түсінігінде бұл бұқаралық ақпарат құралдары арқылы зомбиланудан ба жас алаш газетіне мұхтар шахановтың ққж қы немесе қолдан құдай жасау машақаты деген жалпақ мақаласы жарияланыпты ортасындағы өлеңдерін оқығанда өзге түгіл оның сырын жақсы білетін мен ел елжіреп оған молодец екенсің деп телефон шала жаздағанмын әрі қарай мақаласын оқып ойымнан тағы қайттым сөйтсем шаханов халықты жеке басына табындырған түркмен басшы ниязовты сынапты да ондай басшының өз елінде де бар екенін байқамай қалыпты шаханов тжларға яғни туфли жалаушыларға арнап та қатырып толғау есті жазған екен бірақ осы тжларды сынап отырған мышының мұхтар шаханов өзі әрине оларға президент назарбаев мені мақта демеген екі жердегі екінің төрт болатындай айқын шындық деп кыжы болыпты сондағы мышының көлдей мақаласындағы айтпағы патша жақсы бәріне кінәлі оның нөкерлері деген атам заманғы құлдық түсінік жұрттың барлығы күнделікті көріп жүрген фактлерді тізіп айту жазу саясатшылыққа жатпайтынын осы қазақ қашан түсінер екен саясат деген тек сөйлеу емес сол айтқандарыңды іске асыру үшін жүйелі табанды түрдегі күрес еңбек шаханов жиындарда менімен -мен кездескен сайын жаңа өте жақсы сөйледің деп бір мақтап алады да іле күбірлеп енді сен маған тиісе бермесеңші дейді мен оған тиісейін демеймін ау өзі ғой әрдайым тіленіп оң жамбасқа келе беретін мен халықтық мәселелерді халықтың күшімен тік тұрып талап етіп күресіп шешелік десем шаханов билікке жалынышты хат жазуға шақырып жұртты тізерлеткісі келеді ақыры еш нәрсе шешусіз қалады 1991 жылы желтоқсан мәселесінде неге бір адамға ғана тиісе бересіңдер деп назарбаевқа адвокат болып шыққанда өзі 2004 жылдың қазан айында назарбаев бір топ шығармашылық адамдарымен кездескенде шаханов нұреке сіз лауазымды қызметке қойған адамдарыңыз өзіңізге жау болып шығып жатыр ал зиялы қауым өкілдері арасынан ондайларды таба алмайсыз деген болатын осыған байланысты жас алаш газеті 23 қараша 2004 мың жылы санында екі жүзділік атты мақала жариялап онда мұхтар шаханов туралы оның осы пиғылы сырт көзге құрметті менің президентім мен сізге екі дүниеде де адалмын деп ант суы ішіп құрдай жорғалағандай әсер қалдырды шахановтың біз тәуелсіздікті көп жылдар аңсадық бірақ дәл осындай коррупцияға белшесінен батқан тәуелсіздікті аңсаған жоқ едік қой деп республика сарайына жиналған жамағатты дүр сілкінткен күні кеше ғана болатын ал бүгін президенттің алдында басқаша сайрап тұр мұхтар шахановқа бір сұрақ еліміздегі тж лардың тізімін жасаған екенсіз 2004 жылғы тағы да басқа істеген тж қыжылықтарың үшін өзіңді әлгі тізіміңе нешінші етіп жазбақсың жауап күтеміз жазған хасен қожаахмет тыңдағандарыңыз 15 бесінші мамыр 2020 жылы Асия осеткина өзінің фейсбук парақшасында жарияланған жазбасы